Бүгін сізге көпчілік трейдерлі білмейдіген, екі білсайам, нормальні сумыге пүлейдіген, ажойы бітті үсіл білін таныштырман. Хамаса дүші достым, маслахат, видеоны охыр кечем көріп, хар бітті еткен гапымы яқшылы беслеп қолі. Біз аны хар бітті видеоларымызды да қолап қотлап, ерімастан видеоларымызаны Instagram сторисларыда, Telegram группаларыда яқынлары білін болшы өткен достларымызыге көті рахмат. Бұ яқшылы келіні ұнытмеймізі, жонилы оман болсын. Хамаге салым интернет сілі білін дәді. Бүгінгі видеода сіз нарх минимумлары, максимумлары нема, дивергенция нема, конвергенция нема, қолләш қойдалары қағыда мәлімотке еге боласыз. Олдыңгі видеода бізі астиляторлы қағыда кәпләшкенді. Көрмегенлі бұсы, бұ видеодан кейін әлбәтті танышып шығын файдасы көтті болады. Мазылыны тавсіпті қолдырама. Торы. Индикаторлар бізге 60-дегі нарх харакетінен келіп шыққан мәліметті көрсетеді. Шунге қарамастан біз бұны өзіміз аны пайдамызға ішлетішіміз мүмкін. Қандай одасыз? Хоп, видео давамында түсінесіз хаммасын. Олдындан айтып өтішім керек. Хеч қашан дивергенцияны өзіге ішоніп, іш тұтмаслық керек. Оны ем хар дайым трейдинг асослары білен бірге қолдашымыз керек. Айнан қаршылік ва ярдам зоналарыда, бұрылыш фигуралары іштірокіда, хамда шам паттернлары білен бірге ішлетішіміз керек. Хұлас, дивергенция трейдерге юзаға келіші мүмкін болған нарқларының өзгерішіні анықлашға имкон береді. Олдынғы тема назгіне еске осы. Осциллятор overbought ва oversold зоналарға яқынлашқанда трейдер диққатыны максимал жамлап, нарх харакетін анализ қылышы керек. Хама нәрсе осциллятор чизығы айнан саксон 20 дәрежелерді кесіп өткенде башланады. Есіңізде болсын, overbought ва oversold зоналарын қор-қорына ішлетмейміз, вазиятке қараймыз. Трейдинг асосларын естен шығармай. Айнан oversold ва overbought зоналарда жүзеге келетін күшті сигналдардан біттасы бұл дивергенция ва конвергенция хисобланады. Нарх максимумлары ва нарх минимумлары. Келелі бошыда нархы юқоры максимумлары, юқоры минимумлары ва пастке максимумлары, пастке минимумлары немалігі хақыда ва қандоқ ұлада адашмаслігімізаны чумвалілі. Олдында бұ терминларны көп ішлетамызы қалы, шунге білвалышымызы шарт. Илоджі борычы оддей қылып чынтырыман. Нарх көтарылыш тенденциясы байтыда бұрон бір дәрежеге етадады, қысқа мудатке пасайып, күчіні тікілеу ағаныдан кейін, яна көтарылышта давам етады. Айнан шу нарса, юқорыдан пастке бұрылген нұқтасы юқоры максимумы дейлады. Кейін шу нарх дам олып, қаракетіні давам еттірген нұқтасы юқоры минимумы дейлады. Немеге юқоры дейліші сабабы? Одди, чүнкі бұ максимумлар ва минимумлар нарх тенденциясы юқорыге қаракетілің өткенде пайда болады. Нарх пасайыш тенденциясы байтыда бұрон бір дәрежеге етады. Қысқа мұдатке көтарылып, күчіні тікілегенеден кейін яна пасайышта давам етеді. Айнан шу, нарх пастан юқорыге бұрылген нұқтасы пастке минимумлары дейлады. Нарх дамо болып, қайтып пасайышы бошлыген нұқтасы пастке максимумлары дейлады. Немеге пастке дейлішіні сабабы, бұ нарх максимумлары ва минимумлары пасайыш тенденциясы пайтыда пайда болгені үшін. Дивергенция нима? Дивергенция өз номы білен тафовыт, фарқ, екі томонлар келішмеушілігі деген маноны білдіреді. Дивергенция нархны охырге ікіті максимумларыны ва осцилляторны ікіті максимумларыны белгіләш орқалі анықланады. Чүнішімізі үчін мысол. Нарх графикті бізігі юқоры максимумларыны еңгіліп өткенін намойшы өткені пайтыды, осциллятор бұсы әксінші пастке максимумларыны еңгіліп бор өткенін намойшы өтеді. Бұ нарх яқында пасайшыға күчілі сигнал беріші мүмкін. Әлекен әсізді бұсын, дивергенцияны глобал трендке қаршы ішлет өткенімізі де ұқтиот болышымызы керек. Умуман, трендке қаршы чықшыға ұрыныш яқшы нәтиже бермейді. Агер дивергенция қаршылық, яғни ресистенс зонасыда жүзеге келсе, бұл басқа гәп. Онда нам яқшырақ сигнал график фигуралары мысалы кичоқы ва бұрылыш паттернлары білен тастықыланғаны керек бізге. Қанды ұқшылатшымыза мүмкін дісіз, осын, худды икі чоқы фигурасын ішлеткенімізге ұқшап, ішлет орасыз. Икінші чоқысыдан, екі бойын чызығыдан зел көчамызы. Агер график фигуралар хақыда халі білмасыз, каналда видео бор. Видеоны оқырыда тавсифті манзілінің топасыз. Маслахат таныш олен керек болады. Одды қылып айтсек, дивергенция бұ нарх ва индикатор харакетлардеге фарқ. Қанша вақт харқын харакет қылышыны, онша ахамияты йоқ. Асосиесі, таст қылашымыза үшін етарлі масофады болшысы бұгені. Дивергенция фақат сотышке, яни пастке сделка үшімізге сигнал береді. Конвергенция нима? Конвергенция өз номы білен яқынлашыш деген маноны білдіреді. Дивергенцияның тескері холады. Конвергенция нархны охырге ікіті минимумларыны ва осцилляторыны ікіті минимумларыны бірләштіріш орқалі анықланады. Нарх графикті бізіге пастке минимумларыны еңгілігенін намойшет өткен пайтыды, осциллятор болса ақсынчы, юқорыге минимумларыны еңгіліп бор өткенін намойшет етады. Бұ нарх яқын орада көтарылышыге бізіге яқшы сигнал береді.
Эсизде болсан, конвергенцияны глобал трендке каршы ишлетоткенимизде ихтиёт болушимиза керек. Агар конвергенция ёрдам, яъни суппорт зонасида юзага келса, бу бошқа гап. Ундан ҳам яхшироқ сигнал график фигуралари, мисол 2 jar фигурасы ва бурилиш шам паттернлари билан тасдиқлангани керек бизга. Қандай ишлатамиз буни десез, осон. Худди 2 jar фигурасини ишлатганимизга ўхшаб ишлатаверамиз. 2-чи jar даражасидан ёки бўйин чизиғидан сделкага кирамиз. Оддий қилиб айтсак, конвергенция бу нарх ва индикатор ҳаракатларидаги яқинлашиши. Конвергенция бизга фақат сотиб олишга, яъни юқорига сделка очишимизга сигнал беради. Яхшироқ эслаб қолишингиз учун қайтараман. Нарх ҳаракати юқорига қаратилган бўлса, осциллятор ҳам нарх етидан юқорига ўрмалаши керак. Мобода нарх ва индикатор ҳаракати қарама-қарши бўлса, бу дегани дивергенция. Уни белгилашимизда нарх максимумларидан фойдаланамиз. Агар нарх ҳаракати пастга қаратилган бўлса, демак осцилляторники ҳам пастга қаратилган бўлиши керак. Мобода нарх ва индикатор ҳаракати қарама-қарши бўлса, бу дегани конвергенция. Уни белгилашимизда нарх минимумларидан фойдаланишимиз керак. Bilishimiz kerak va albatta esimizda tutishimiz kerak bo'lgan divergensiya va konvergensiya shartlari. Divergensiya va konvergensiya faqat trend paytida ishlatilishi. Divergensiya va konvergensiyani konsolidatsiya, ya'ni narx yomachi harakatida qidirish befoyda. Har doim narx harakatiga ahamiyat beramiz. Yangi narx maksimumlari va minimumlarini yaratilishini poylaymiz. Eski va o'tib ketgan maksimumlarga va minimumlarga ahamiyat bermaymiz. Indikatorni overbought va oversold zonalariga ahamiyat beramiz. Aynan indikatorga chizadigan chizig'imiz shu zonalarda bo'lishi kerak. Agar narxi hozirgi 2 maksimum va 2 minimumini belgilasangiz, xuddi shu narsalarni indikatoringiz bilan qilishingiz kerak. Aynan vaqti va joylashishi bir xil bo'lishi kerak. Chizgan chiziqlarimiz aniq qiyalik burchagiga ahamiyat qaratishimiz kerak. Esimizda, indikator bilan narx chiziqlari qiyaligidagi farq divergensiya va konvergensiya deb aytiladi. Qanchalik qiyalik katta bo'lsa, shunchalik narx burilishiga kuchli signal beradi. Vaziyatni qo'ldan chiqarmaslik. Agar mobodo sdelkaga kech qoldingizmi, demak, sdelka ochmasdan keyingi qulay vaziyatda kuchingiz kerak. Xulosa, bugungi videodan olgan ma'lumotlarni bitta joyga yig'aylik. Hamma narsa esimizda qoldimi yo'qmi? Bugun biz narx maksimumlari, minimumlari nimaligi haqida va nimaga ular yuqoriga va pastga bo'lishi haqida bildik. Divergensiya nimaligini bildik, konvergensiya nimaligini bildik. Divergensiya va konvergensiyani ishlatilishi shartlari va bir qator qoidalari bilan tanishdik. Bugungi tema bilan bog'liq hamma videolarni tavsifda qoldiraman. Aynan grafik figuralari, sham patternlari, qarshilik va yordam, trend chiziqlari, indikatorlar va osillyatorlar haqida videolar. Bemalol kirib, bilmagan narsalar ichidan o'rganmasangiz bo'ladi. Oldinga qadam qo'yishingizga hozirgi qiyinchiliklaringiz va ilojsizlik sabab bo'lmasin. Bunaqada uzoqqa bormaysiz. Aksincha, ertangi kunga bo'lgan umid, orzu, havas va maqsadlaringiz sizni harakatga keltirsin. Shunda albatta maqsadlaringizga erishasiz. Oldinda ko'p qiziq videolar kutyapti bizni. Shunga joni zamon bo'lsin. Sizlar bilan Dado bo'ldi. Capitão de areia.